Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kımbatlı da ardaqlı dindis bağırlarımız. Ең алдымен сіздерді, баршаңызды жақындап келе жатқан мүбәрәк айы, Рамазан айы, және сол айда ораза ұстау ғибадатымен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Расында да армандап күткен айымыз, мүбәрәк Рамазан айы өзінің қадір-қасиетімен, берекесімен, көптеген жақсылықтарымен басымызға нұр төгіп кіріп келді. Алла субханаху ва тааалаға сансыз шүкірлер болсын. Сіздер мен біз секілді әлсіз пенделерді осы айға сау саламат жетуімізге және оның оразасын ұстауға жеткізуде. Бұл барлығымыз үшін үлкен әрі ұлы бақыт. Шын мәнінде Алланың ғибадатын орындауға жету әрбір пенденің ең ұлы бақыты, ең ұлы бағы, аса зор қуанышты сәттері болып саналады. Бүкіл әлемді жаратқан Алла өзі жаратқан нәрселерінің гүл тәжі етіп, өзінің жер жүзіндегі орынбасары етіп, адамзатты жаратқан Аллаға құлшылық жасау адам баласы үшін расында бақыт, хайыр, береке. Заты барлық құлшылықтар, атап айтқанда ораза ғибадаты, сіз бен біздей мен мұсылмандар үшін сансыз есепсіз қайыр сауаптар, берекелер бұл дүниенің және ақырет бақытының кепілдігін береді. Әсіресе, осы жылғы Рамазан айы, иншалла, батылдық айы, мәрттік айы, қаһармандық айы, ұлы істерді жүзеге асыру айы болады. Осы ай біздің аймағымызда жылдың ең ұзақ күндеріне және ең ыстық күндеріне сай келуі шынайы ораза ұстаушылардың батылдығын көрсету, қаһармандығын, шыдамдылығын, Алланың әміріне қай жағдайда болса да мойын сұнып, құлшылығын шын жүрегімен орындауын көрсететін бір мүмкіндігі. Алла субханаху ва тааала ораза айын, демек, басқа айлар секілді, жылдың әр мезгілінде ауысып отыруын енгізіп қойғаны да, міне осы хижри қамар жыл санағы бойынша үлкен бір хикметке ие. Жылдың әр мезгілінде, әр түрлі уақыттарында, кейде суық кезде, кейде ыстық кезде, кейде орта кезеңдерде ораза құлшылығын орындау, адамның түрлі жағдайлардағы сабырлығын, шыдамдылығын, Алланың әміріне мойынсынуын, құлшылығын көрсететін бір мезет. Міне, осы көзқараспен, иншалла, осы жылы келе жатқан ораза ғибадатының ажры көп ғибадат, сауабы көп ғибадат, қайры көп, берекесі көп ғибадат болуы сөзсіз. Әлхамдулилла, мен мұсылман пенделер осы айға өте жақсы дайындық жасады. Оны армандап күтті, және айтып өткеніміздей, сондай мезгілде келуі, маусымдарда келуі, көбірек әжір сауап, Алланың разылығына жету, жақын болуға әрекет ету, оразадағы ғибадаттарды шын жүрегімен орындап, әжір сауаптарды көбірек алу мүмкіндігі болғандығы барлығымыздың қуанышымыздың себебінен. Міне осыдан келіп, бұл ұлы мезгілді қолайлы сәт деп білуіміз, оның ішіндегі ғибадаттарды шын ниетпен орындауымыз, ораза ұстауды өте жоғары дәрежеде орындауымыз,
Шариғатымызда көрсетілген оразаның парыздары, уәжіптері, сүннеттері, мұстахаптары, тіпті кішкентай, яғни аз көңіл бөлінетін амалдарды да шын жүрегімен, біреуінде қалдырмай, ықласпен орындау әрекетінде болуымыз керек. Сонымен қатар, тағы айтатынымыз, біздің дініміз ыңғайлы дін, оңтайлы дін, шамасы жетпейтін нәрсеге шақырмайтын дін. Сондықтан, үзірі бар кісілер, мүмкіндігі жоқ кісілер, ораза ұстамауына шариғат рұқсат берген кісілер қатарына енген азаматтар жайсыз сезінбеулері керек. Үзірлі болғандығы үшін Алланың өзі шариғат рұқсат беріп қойғанда оны қымсынбай пайдалану да шариғаттың әміріне сай орындау ісі болып есептеледі. Жыл сайын мен мұсылмандар ораза айын Құран айы деп те біледі. Әрбір адам өз білгенінше Құран оқуды арттыру әрекетінде болады. Үйренген азаматтар Құран кәрімді басынан аяғына дейін бірі жаттанды, бірі кітаптан Құран кәрімнің беттерін парақтап оқып, соңына жеткізеді. Көптеген мешіттерімізде әлхамдулилла таравих намазында Құран кәрім зәм сүремен жалғасып, басынан аяғына дейін хатым Құрандар оқылады. Осылардың барлығы ұлы бақыт, үлкен қуаныш. Рамазан айының шарапатынан осы хатымдарға, осы қырағаттарға, осы Құран оқуларына ажыр сауаптар молынан көбейтіліп беріледі. Сонымен қатар, Рамазан айы мейірім шапағат, қайыр ихсан айы екендігін мұсылман үмбеті 15 ғасырдан бері дәлелдеп келуде. Осы айда жасалған қайыр садақалар, берілген зекеттер, фитр садақалар, жасалған ауызашарлар, жасалған қаржылық көмектердің әжір сауабы Рамазан шәрифтің шарапатынан артық болатындығын барлығы жақсы біледі. Міне осыдан келіп, көмекке мұқтаж жандарға, зекетке хақылы кісілерге, қайыр ихсанға хақылы жандарға сол қаржылық ибадаттарды, ол пітір садақа бола ма, басқа болады ма, сол нәрселерді беру де өте ізгі, үлкен сауаптарға кенелтетін іс. Рамазан айында мен мұсылмандардың көңілін көтеру, олардың киімін түгелдеу, қарнын тойдыру, басқа да қажеттіліктерінің орнын толтыруда көмек көрсету, әлбетте үлкен сауапқа жеткізетін істерден болып саналады. Соған сәйкес, Рамазан айы дініміз жөніндегі ілімімізді, мағрифатымызды, түсінігімізді тереңдету, кеңейту, арттыру маусымы болып та саналады. Осы бойынша да көптеген амалдар орындалады. Барлығы Рамазан шәрифтің берекетінен, қайырымдылығынан, жақсылығынан келіп шығады. Осы жайттардың барлығын назарға ала отырып, Рамазан айымызды тыныштықта, амандықта, тақуада, ғибадатта, мағрифатта, қайыр ихсанда, мейірім шапағатта, ізгілікте, әдемі ислами ахлақтар, әдептер негізінде өткізуіміз барлығымыз үшін бақ, қуаныш, қайыр береке болады. Аллах субханаху ва тағала алда келе жатқан ұлы Рамазан айын барлығымыз үшін мүбәрәк етсін. Бұл айдың ғибадатын шын жүрекпен, зор ықласпен орындауымызда өзі жәрдемші болсын. Мүбәрәк Рамазан айының шарапатымен жасалатын қайыр ихсандар, садақалар, ізгіліктер, мейірімділіктердің де ажырын, сауабын молынан берсін. Бұл айды барлығымызға, елімізге, жұртымызға, бүкіл дүние мұсылмандарына қайыр айы, береке айы, тыныштық, амандық айы, достық, ынтымақтық айы болуын Алла Тағала өзі нәсіп етсін. Рамазан шарифтің шарапатынан келеңсіздіктердің жоқ болуы, ұрыс керістердің тоқтатылуы, барлық жағынан тыныштық, амандық, байсалдылық, бақыт, қуаныш, қайыр береке, жақсылық болуын Алла Тағаланың өзі нәсіп еткен болсын.
Қымбатты бауырлар, барлығыңызды мен тағы да бір рет келе жатқан Рамазан айымен құттықтаймын. Алла Субханаху ва Тағаладан барлығымызға осы айдың сауаптарына толық кенеліп, бұл дүние мен ақырет істерінен пайда тауып, Алланың разылығына жетіп, екі дүние бақытына кенелу шапағатын сұраймын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين